Кітап – ұлттық құндылық, рухани қазына, қоғамның мәдени дамуының басты кепілі. Алматы қаласындағы ұлттық кітапханада елбасымыздың болашаққа бағдар, рухани жаңғыру бағдарламасы аясында басып шығарылған жаһандық әлемдегі заманауи қазақстандық мәдениет атты кітап сериясының таныстырылымы өтті. Еліміздің әдебиет пен өнер саласында түрлі сыйлықтар иеленген ең танымал жазушылардың шығармалары ағылшын, араб, испан, қытай және француз тілдеріне аударылған. Бұл жобаның мақсаты біздің қазақ әдебиетін, қазақ мәдениетін бүкіл әлемге таныстыру. Бұл аударылған кітаптар шетел оқырмандарға жетеді. Жолы қандай? Біріншіден бұл аударылған кітаптар шетел біздің әріптестерге, шетел ұлттық кітапханаларға біз қазақ әдебиет мәдениет орталықтарын ашқанбыз. Сол мәдениет орталықтарын жеткізіп отырмыз. Екінші, мынау шетелде бізде өте көп кітап көрмелері өтеді. Ол кітап көрмелерге шетел оқырмандары келеді. Бұқаралық ақпарат келеді, зиялы қауым келеді. Сол шетелдегі мынау біздің әріптестер бар ғой, біздің жазушылар, сол кісі. Сол қазақ ұлттық экспозициясында осы кітаптардың бәрі болады. Біздің шетелдегі оқырмандар осы қазақ әдебиеті мен қазақ мәдениетін осы кітаптарын таныстырады. Іс-шараға арнайы келген кітап авторлары жиналған көпшілікке жүрекжарды лебіздерін жеткізді. Салтанатты таныстырылым рәсімнен кейін естелік қолтаңбаларын қалдырды. Иншалла, мына біздің өзіміздің жақсы көретін жазушыларымыздың шығармалары шекарадан өтіп, мына кең әлемге жол бастап атыр, жолы болсын деп тілеймін. Және де ешқандай күмән жоқ өзім үшін. Біз де біраз дүние оқып жүрміз ғой, батыс шығыс әдебиетін. Ал енді біздің әдебиетіміздің шынын айтса, деңгейі төмен емес. Керемет жақсы жазушыларымыз бар, шығармалары бар. Олар сеніп отыр, мына бір сапалы түрде сол көптеген тілдерге аударылды. Елді осы ұлтты танытуға бағытталған үлкен бір ізгілікті шара деп есептеймін. Сондықтан бұл енді бұл үрдіс ары қарай жалғаса беру керек. Мына жазушылар енді бұл елдің кәдімгі бағдары бір құжаты секілді ғой. Дүниежүзі елімізді мәдениет пен әдебиет арқылы таниды. Ұлттық құндылықтарымызды шет елдерге насихаттауға бағытталған ізгілікті шара алда да өз жалғасын табарына сеніміміз мол. Қуаныш Сейітханов, Әділет Рахметолла, Асыл Арна.